Елордада тағы бір марафон өтті. Бұл қайырымдылық сипатындағы сайыстың мақсаты аутизмге шалдыққан балаларды қолдау. Қатысушылар 1, 2,5, 5 және 10 шақырым қашықтықта бақ сынады. Марафон жыл сайын ұйымдастырылып, дәстүрлі түрде жалғасын таппақ. Ұйымдастырушыларға үлкен алғысымызды білдіреміз. Ол болашақ қоры және де осы ұйымдастыруға атсалысқан біздің спонсорлар, волонтерлар барлығына алғысымызды білдіреміз. Және де осы қала тұрғындары мен қонақтары, елшіліктерден қонақтар келіп жатыр, солардың барлығы өз үлесін қосып, осы қайырымдылық іс-шараға демеу көрсетіп, қолдау көрсетіп, осында келіп іс-шараға қатысып жатыр.